Таразда талантты оқушылар қоқыстан қолөнер бұйымдарын жасап, таза Қазақстан акциясына атсалысты. Өнерлі өрендердің 200-ге жуық туындысы арнай көрмеге қойылған. Көз тартатын түрлі бұйымдар қатарында картиналар, қуыршақтар мен балбалтастар да бар. Олардың барлығы қағаз қалдығы, темір қалбырлары мен мата мен пластиктен жасалған. Балалар қоқыс қалдықтарын көше мен аулалардың алдынан теріп алған. Айта кетейік, аймақта таза Қазақстан акциясы басталғалы 1700-ден аса сенбілік өтті. Оған 220 мыңнан аса тұрғын қатысты. Бұдағы менің бастапқы ойым, бұл керексіз заттардан керекті дүниені жасап шығару. Бұл картина үйдегі қолдағы бар заттардан жасалынған, мысалға пенопласт және матаның қалдықтары.